Бүгін 19 тамыз 2025 жыл. Бүгін әлемге қазақтың мықтылығын мойындатқан желаяқ супермарафоншы, қазақтың батыр тұлғасы Марат Жыланбаевтың туған күні. Сол туған күнін қарсаңында бірнеше белсенділермен біз әрі туған күніне арнап, әрі оның денсаулығы жөнінде хабарын білуге, оның жаңа доверенность дейміз, не өтініштері не болғанын білу мақсатында келіп тұрмыз. Бүгін, міне, біз үш машина болып келдік. Осы күні бәріміз жиналып, ұйымдасып, кеше 17 тамызда марафон өтті. Марат Жыланбаевты тұтқыннан босату және аштықтан аман есен шығып, қатарға қосылу мақсатында және оған жедел медициналық шұғыл көмек көрсету мақсатында марафондар ұйымдастырылды. Бүгін туған күнінде одан жақсы хабар аламыз деп үміттенеміз.